Шымкентте газ баллоны жарылып, екі адам жарақат алды. Оқыс оқиға таңғы 5-те шамасында Новостройка көшесіндегі жеке тұрғын үйде болған. Зардап шеккендердің үлкені 35 жастағы әйел. Ол 3-ші дәрежелі дене күйігімен ауруханаға түсті. Сондай-ақ 2006 жылы туылған қыз баланың кеуде қуысы зақымданған. Жарылыстың күштілігі соншалық үйдің бір жақ қабырғасы опырылып түскен. Алдын ала болжам бойынша төтенше жағдайға газ баллонын толтырарда қауіпсіздік талабын сақтамау себеп болған.